Ертең Құрбан айт мұсылмандардың ұлық мерекесі. Осы күні шамасы келетін әр бір мұсылман Алла разылығы үшін мал сойып, оның етін мұқтаж жандарға тарату арқылы қайырымдылық жасайды. Осылайша жаратушысына жақындай түспек. Ал қажылық өтеушілер қағбаға жүзін қаратып, Арафатта дұға жасайды. Ертеңгі күнге дайындық қаммен жүрген елдегі тұрғындардың тіршілігін өңірдегі тілшілеріміз анықтап көрді. Құрбан айтқа дайындық жасап, отбасының амандығын тілеген атыраулықтар мал базарларының маңында жүр. Солардың бірі Мәулен Мұхаметәлиев. Жастығына қарамай, қасиетті айда құрбан айтқа қам жасап, ертемен құрбандыққа шалар мал таңдауға базарға келген. Қалада жалдамалы пәтерде тұрса да, жыл сайын құрбан шалуды отбасылық дәстүрге айналдырғанын айтады. Пәтер жалдап жүрсек те, осы жыл сайын құрбан айт мерекесін атаусыз қалдырмаймыз. Себебі отбасымыздың амандығы үшін құрбан айтқа мал шалып, осы жерден алып, алған малымыз енді көңілден шықты, бағасы да өте қолымды екен. Соған байланысты бүгінгі құрбан айт мерекесімен барлық қазақстандықтарды шын жүректен құттықтаймыз. Тоқты мен тұсақтың бағасы 12-15 мыңды құраса, үлкен қойлардың бағасы 25 мың теңге екен. Саудагерлердің мәліметіне сүйенсек, былтырғы жылға қарағанда биыл құрбандыққа шалынатын қойдың бағасы түскен. Содан да болса керек, атыраулықтардың құрбан айтта мал шалуға деген құштарлығы мол, қарасы көп. Ал Семейде құрбандыққа шалар малдың бағасы аспандап кеткен. Базар маңына әр ауданнан жеткізген малдарын жайма базардай тізіп тастап, бағасында өз қалауларынша қойып отыр. Еркек тоқтылар 15 мыңнан бағаланып, қойдың бағасы 25 мыңға шыққан. Ал сектер 40-50 мыңнан бағалануда. Омбаса келгем, бағаланым 14-тен, қойларым 23-тен беріп жатыр. Алушылар көп, 2-3 қана басым қалды. Бұйырса, бәрі жақсы өтіп жатыр. Ал Шымкентте сатылып жатқан қойлардың бағасы әртүрлі. Қазығұрт ауданы Үшбұлақ ауылынан облыс орталығына арнайы келген Байдәулет Әмірханұлы кішілеу еркек тоқтыларды 18-20 мыңнан, ал үлкен семіздерін 25-26 мың теңгеден саудалап жатыр. Жұрттың бағасымен, базардың бағасымен алып келдік осы қойларды. Сол 20-25 мың салмағына қарай. Дін өкілдері құрбандық шалу тек мал бауыздаумен ғана шектелмейтінін, мұнда адамның басқаларға деген жанашырлығы таразыға түсетінін айтады. Одан бөлек пендешілікпен мәрттік, сараңдықпен жомарттықта сыналатын көрінеді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Асан Темір Қаршығаұлы, Динара Ерболқызы, Информбюро 31-ші арна.